1914 жылы Русиядағы барадан 161 миллион 700 мың болатын. Ол жылы қазақ қанша еді? 1896 1907 жылы 10 жыл аралап Көкшетау уезіндегі қазақты екі қайта есептеген. Осы екі есепті өзара салыстырсақ, қазақ өсімі жалпы адам баласының өсімінен артық көрінеді. Қазақта бір жылда 200-ге 3 адам қосылып өседі десек, 1914 жылға қазақтың саны 6 миллион 470 мың болған болады. Әлихан Бөкейханов. Демограф ғалым Мақаш Тәтімовтің зерттеуі бойынша 1931-33 жылдардағы ашаршылықта, ашаршылық алапаты кезінде 2 миллион 300 мың қандасымыз опат болды. 620 мың қазақ ата мекендерін тастап босып кетті.